Шахтадағы апат. Қарағандыда кен орнындағы апат кезінде жоғалған кеншінің денесі табылды. ArcelorMittal Теміртау компаниясы апаттан соң қандай шара қолданбақ? Кандидатура ұсынылды. Нұр Отан партиясының парламенттегі фракциясының алғашқы жиынын өткізген елбасы Маминді үкімет басшысы ретінде қалдыруды сұрады. Эксклюзивті ақпарат. Зейнетақы салымының бір бөлігін нақты қашан алуға болады? Саят Ермектен білеміз. Деректер қоқыста. Жайық жағалауынан жарамдылығы өтпеген жеке деректер бар құжаттар табылды. Маңызды мәліметтерді тастаған мемлекеттік мекеме ме? Жаңалықтар барысында айтамыз. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Қарағанды облысындағы Ленин атындағы шахтада апат кезінде із-түссіз жоғалған кеншінің денесі табылды. Бұрғылау кезінде кен орнынан шыға алмай қалған машинист 1983 жылғы Николай Шадиров екені белгілі болды. Оның артында екі баласы мен жұбайы қалды. Машинистің кен орнындағы тәжірибесі 16 жыл. Іздестіру жұмысын жүргізген құтқару қызметі марқұмды кенжардың сол жағынан тапқан. 13.01.23 смену. Марқұмды 14 сағат 48 минутта тапты. Ол комбайнның жанында тұрған қалпында жан тапсырған. Бәлкім таралған газдан қашуға әрекет жасаған болуы керек. Қазір ArcelorMittal Теміртау компаниясы кеншінің жақындарына көңіл айтуда. Жақын арада еңбек келісім шарты бойынша өтемақы төленетін болады. Ал жазатай оқиға кезінде марқұмның қасында болған тағы екі кеншінің жағдайын дәрігерлер орташа ауыр деп бағалауда. Ауруханаға түскенде екі науқас естерін білгенмен есеңгіреп қалған. Ал 1997 жылғы жас кеншіде аталған оқиғадан кейін күйзеліс пайда болған. Қазір естен жинауғайын, бірақ та енді ұмытқандары моменттері бар енді. Қазір толық айта алмайды, не болғаны айтты, енді газдың шығуы болған. Сондықтан, может, демалғанда енді ісін кеткен. Екеуінде ингаляционлық газбен ұлану токсикалық энцефалопатиясы бар. Атырау облысында қатты желдің екпінінен аудандардағы бірқатар нысандарға залал келіп, электр бағандарының сымдары үзілді. Салдарынан бірнеше ауыл жарықсыз қалған. Сондай-ақ елді мекендердің кей көшелерінде электр желілері де істен шыққан. Авариялық жөндеу бригадалары жедел түрде қалпына келтірумен жарық беру жұмыстарын жүргізуде. Толығырақ өңірдегі әріптесім Динара Жоламанқызы баяндайды. Синоптиктер Атырау облысының кей жерлерінде аздаған қар жауып, жылдамдығы 25 метр секундқа дейін жететін қатты жел тұратынын айтып алдын ала ескертті. Осыған байланысты бүгін өңірдегі мектептерде дәстүрлі түрде оқып жатқан оқушылардың сабағы тоқтатылған еді. Бұл шешім дұрыс болды. Өйткені таңнан желдің екпініне біраз нысанның шатырлары шыдас бермеді. Мәселен, Мақат ауданында 3 мектептің төбе жабындысы ұшып түсті. Сонымен қатар аудандағы бірнеше тұрғын үйдің де шатыры долы желге төтемеді. Қатты желдің әсерінен кейбір электр желілері істен шығып, авариялық жөндеу жұмыстарын Атырау жарық мекемесінің қызметкерлері жөндеу жұмыстарын жасауда. Желдің қатты ұйтқуына байланысты әлеуметтік желілерде ауданның тұрғындарына ескерту жасалды. Осындай оқыс оқиға облыстағы Индербор кентінде де қайталанды. Қатты жел Қазақтелеком акционерлік қоғамының Индер аудандық бөлімшесі ғимаратының 72 шаршы метр төбе жабындысын әп сәтте тасталқан етті. Сонымен қатар аймақтағы тұрғын үйлердің де осы зауалға ұрынғаны хабарланды. Мұндай жағдай қаладағы бірнеше тұрғын үйлерде де болды. Іле-шала жедел құтқару жасағы сынған конструкцияларды нығайтып, аймақта қоршап тұрғындардың өміріне төнген қауіпті жойды. Абырой болғанда қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Желдің ұйтқуына байланысты ауа-райының кезінде тұрғындарға үйден шықпауға аса қажеттілік болмаған кезде, сонымен қатар балаларды шығармауға, онымен қоса ғимараттарға және де өсіп тұрған теректердің түптеріне автокөліктерді қоймауға кеңес береміз. Табиғаттың айтып келмейтін тосын мінезінен мемлекеттік мекеме мен тұрғын үйлер зардап шегіп отыр. Қазір оқыс оқиғаларға байланысты арнайы комиссия құрылып, табиғи апаттан келтірілген шығын көлемі есептелуде. Динара Жоламанқызы, Әзілхан Вахитов, Атамекен Бизнес, Атырау облысынан. Ә
Ертең жаңадан сайланған мәжіліс депутаттары алғаш рет бас қосады. Тоқаев тиісті жарлыққа бүгін қол қойды. Құжатқа сәйкес 7-ші шақырылған парламенттің бірінші сессиясы 15-ші қаңтарға сағат 10-ға белгіленген. Қаперде болса, президент сайлау бітіп, үкімет отставкаға кетісімен министрлер кабинетін қайта жасақтау үшін жаңа депутаттардың алдына ақылдасу үшін баратынын айтқан. Сондай-ақ Тоқаев халық қалаулыларының алдында тағы бірнеше өзекті мәселені көтермекші. Ал орталық сайлау комиссиясы жаңадан сайланған мәжіліс депутаттарын тіркеді. Осы сәттен бастап мандаттылар ресми түрде өкілеттікке ие болды деген сөз. Жиынның күн тәртібіне шығарылған қаулыны комиссия мүшелері әдеттегідей бір ауыздан мақұлдады. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашев мәжілісмендерге төсбелгі табыстады. Айтып өтейін, сайлау қорытындысы бойынша 3 саяси партия мен Қазақстан халқы ассамблеясынан 109 адам депутат атанды. Сайлау туралы заңның 45-ші бабында орталық сайлау комиссиясы сайланған парламент депутаттарын 7 күн мерзім ішінде олардан конституцияға және республика заңдарына сәйкес парламент депутаттарын мәртебесімен сайыспайтын өз міндеттерін доғару туралы жазбаша өтініштерін алғаннан кейін тіркейді деп белгіленген. Аталған өтініштер алынды. Нұр Отан партиясы атынан үкімет пен мәжіліске басшылық ететін кандидаттар белгілі болды. Бүгін саяси ұйымның төменгі палатадағы фракция отырысында партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев премьерлікке Асқар Мамин, ал мәжіліс спикерлігіне Нұрлан Нығматулиннің кандидатурасын ұсынды. Екеуі де сайлауға дейін осы міндетте отырған азаматтар. Енді олардың кандидатурасы ертең президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қатысуымен өтетін қос палатаның бірлескен отырысында қаралып, жаңа депутаттардың дауыс беруіне түседі. Сондай-ақ мемлекет басшысы жиында үндеу жасайды деп жоспарланған. Предлагаю сейчас нам обсудить и прийти к одному мнению. Қазір бір ауыздан ертеңгі жиында ұсынатын кандидаттарды белгілеп алайық. Бірінші Нұрлан Зайырлаулын Нұр Отанның мәжілістегі фракциясының төрағасы, әрі мәжіліс спикері лауазымына ұсынамын. Бұған дейін ол бұл міндетте отырды, қызметті жақсы атқарды деп есептеймін. Ал бірінші вице-спикер міндетіне Павел Казанцев пен екінші орынбасар ретінде Балайым Кесебаеваны ұсынамын. Асқар Маминнен өзге үкімет басшысы лауазымына Қазақстан халық партиясы атынан да үміткер ұсынылған. Ол 40 жастағы Айбек Паяев. Ал өздерін мәжілістегі оппозиция боламыз деп мәлімдеген Ақжол партиясы әзірге премьер-министрлікке кандидат ұсынған жоқ. Заң бойынша сайланғаннан кейін жаңа үкімет басшысы 10 күн ішінде министрлер кабинетін қайта жасақтауы тиіс. Одан кейін 17 өңірдің де әкімдері ауысады. 56 жастағы Асқар Мамин үкімет басшысы міндетіне 2019 жылдың 26 ақпанында келген. Содан бері құрылымында бірқатар ішкі өзгерістер жасалған. Яғни қызметін 14 министрмен бастаса, қазір ведомстволардың тізімі 18-ге жетті. Қатарға цифрлық даму, сауда және интеграция, төтенше жағдайлар және экология министрлігі қосылған. Әрі пандемия салдарынан келген дағдарыспен күресуіне де тура келді. Қарағандыда жалған шот фактура жасаумен айналысқандар ұсталды. Олардың әрекетінен мемлекетке 537 миллион теңге көлемінде залал келген. 7 адамнан тұратын қылмыстық топ соңғы 3 жылдан бері үй-жайларды іздеу және жалға алуда. Сондай-ақ контрагент сатып алушыларды іздестірумен екінші деңгейлі банктерде қаражатты қолма-қол ақшаға айналдырып келген. Тергеу барысында бақылаудағы кәсіпорындардың жалпы сомасы 121,3 миллион теңге болатын қаражатына тыйым салынды. Ал қылмыстық іс сотқа жолданды. СК фармацияның бұрынғы басшысына қатысты тергеу аяқталды. Іс жақын арада сотқа жолданады. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев айтты. Сөзінше, экс-басшы Берік Шәріп бастапқыда қызмет бабын теріс пайдаланған үшін айыпталған. Қазір жүктелген міндетке салғырт қарау бабына ауыстырылды. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы шілдеде президент СК фармацияның жұмысын сынға алған соң Берік Шәріп қызметінен босатылып, бір айдан соң ұсталған болатын. Самое главное, что дело окончено, ознакомление сейчас это должно завершено быть в ближайшие дни, и дело будет направлено в суд. Ал елімізде бір күнде 834 адамнан коронавирус анықталды. Ең көбі Алматы мен Астанада. Көрсеткіш 120-дан асып кеткен. Атырау мен Қостанай облыстарында да жағдай мәз емес. Онда тіркелген дерек 70-тің үстінде. Оларды Кереку өңірі өкшелеп тұр. Солтүстік Қазақстан мен Ақмола облыстарында да эпидахуал нашарлап барады. Бұл екі аймақта көрсеткіш 60-қа тақап қалды.
Ал күз бойы елді шошытқан Шығыс Қазақстанда жағдай тұрақты. Жалпы еліміз бойынша ауруды жұқтырғандардың статистикасы 165 мыңнан асты. Жазылып шыққандардың саны 151 мың болса, індеттен көз жұмғандар 2349 адам. Індет өршіп барады. Пандемияның екінші жылы былтырғыдан да қиын болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының атқарушы директоры Майк Райан осындай мәлімдеме жасады. Қазір әлемнің солтүстік бөлігіндегі жағдай өте қиын. Вирустың таралу қарқыны өте жоғары. Пандемия басталғалы 91,5 миллион адам вирус жұқтырып қайтыс болған азаматтардың саны 2 миллионға жуықтады. Сала мамандары індеттің ушығып кетуіне жыл соңындағы мерекелерде тойлау себеп болғанын айтады. Оның үстіне мутацияға ұшыраған вирустың жұғу жылдамдығы 70%-ға артқан. Сондықтан әлем елдері санитарлық шектеулерді барынша күшейтіп жатыр. Пандемияның екінші жылы былтырғыдан да қиын болуы мүмкін. Вирустың таралу жылдамдығы күшейіп кетті. Одан да басқа күрмеуі қиын, күрделі мәселелер жеткілікті. Қазақстандықтар зейнетақы шоттарынан қанша ақша алады? Қанша салымшы жинақтарының бір бөлігін мерзімінен бұрын пайдалану мүмкіндігіне ие болмақ? Және қаржыны жұмсай алатын отандастарымыз қай өңірде көбірек? Көпті толғандырған осы сұрақтардың жауабы бүгін InBusiness порталында жарияланды. Эксклюзивті мәліметтермен әріптесім Саят Ермек бөлісуге дайын. Ол қазір студиямен тікелей байланыста. Саят, сөз өзіңде. Әріптес кеш жарық, InBusiness-тен алынған мәліметтер шынымен де өте қызықты. Бүгінде зейнетақы шоттарындағы артық ақшасын 761 мыңнан астам қазақстандық пайдалана алады екен. Ал шешуге болатын қаражаттың жалпы сомасы 2,5 триллион теңге. Тағы бір қызықты ақпарат, манағы 761 мың салымшының 280 мыңы шеше алатын қаражат 1 миллион теңгеге де жетпейді екен. 236 мың адам 1 миллион теңгеден 3 миллион теңгеге дейін жинақтарын пайдалана алады. 5 миллион теңгеге дейінгі сома 100 мың қазақстандыққа қол жетімді болса, 54 мыңға жуық отандасымыз 10 миллион теңгеден артық салымдарын шеше алады екен. Ал енді ең бай және ең кедей өңірлер туралы айтайын. Бұл жерде орасан зор айырмашылық бірден байқалады. Өйткені зейнетақы қорындағы жеткілікті шектен артылатын ақшаның 75%-ы небәрі 5 өңірдің тұрғындарына тиесілі екен. Тізімді Алматы қаласы бастап тұр. Мұнда 171 мың адам 658 миллиард теңгені мерзімінен бұрын пайдалана алады. Елордада 95 мың салымшыға 326 миллиард теңге қол жетімді. Топ 5-тікке Маңғыстау, Атырау мен Қарағанды облыстарда кіреді. Ал мәселен небәрі 11,5 мың солтүстік қазақстандық салымшының шотында артық ақша бар. Яғни осынша адам зейнетақы жинақтарының бір бөлігін ала алады деген сөз. Теріскейліктерге қол жетімді қаражаттың жалпы сомасы 20 миллиард теңге. Көш соңында Түркістан облысы. Мұнда жинақтарын мерзімінен бұрын пайдалана алатындардың саны назар аударыңыздар. Небәрі 132 адам, оларға қол жетімді сома титтей ғана 110 миллион теңге. Яғни бұл өңірлерде жалақы аз, ал жұмыссыздар көп деген сөз. Осы орайда жаңадан құрылатын министрлер кабинетінің құлағына алтын сырға. Мына сандарға қарап, қай өңірлерге ақшаны көбірек бөліп дамуына ден қою керектігі тайға таңба басқандай көрсетілген. Шенділер үшін шпаргалка деуге де болады. Қанша дегенмен әлі бірде бір қазақстандық зейнетақы салымдарын шешіп ала алмайды. Отбасы банкі өтініш беруге арналған интернет порталды әзірлеп қойған, бірақ сайт әлі іске қосылған жоқ. Өйткені нақты ережелер әлі күнге дейін бекітілмеген, ал құжаттарға қол қойылмаған. Айта кетейін, күні кеше Отбасы банкінің мобильді қосымшасы арқылы арнайы шот ашу мүмкіндігі пайда болды. Болашақта қаражат осы шотқа түсетін болады. Менде бар ақпарат осы. Қайырбек, тізгінді өзіңе қайтардым. Рустам болат, мен атын. Рахмет. Ал қазақстандықтардың банктерге қарызы күрт көбейген. Бұған тұрғындардың баспана алуға деген сұранысы да себеп. Бірер күн бұрын ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев 2020 жылы халықтың кредиті 10,5%-ға артып, 7,136 триллион теңгеге жетті деді. Оның 2,13 триллион теңгесі ипотекалық қарыз. Ол бірден 27,8%-ке өскен. Сұраныстың көптігінен бағада жыл сайын қымбаттап барады. Орта есеппен 8-10%-ға артқан. Елімізде жылжымайтын мүлікке құқықтарды уақытылы тіркемеген үшін енді айыппұл салынбайды. Бүгін сенаторлар бұл мәселені талқыға салып, заңға өзгерістер енгізді.
Бұдан өзге депутаттар жылжымайтын мүлікке құқықтарды тіркеу рәсімдерін оңайлатуды ұсынды. Яғни жеке меншігіндегі затты да электронды түрде тіркей алады. Жаңа заң жобасы туралы тілшіміз Мейрамгүл Салқынбаев айтып беруге дайын. Мейрамгүл, сен байланыстасың. Я енді бұдан былай үймен жерді тіркеуге үлгермеген адам ешқандай жазаға тартылмайды. Бүгін сенаторлар заң жобасын бір ауыздан мақұлдады. Нақты айтқанда жылжымайтын мүлікке құқықтарды тіркеу тетігін электрондық жүйесіне үйлестіру, кейбір мүлікті тіркеу мерзімдеріне қатысты нормаларды реттеу, тіркеу мерзімін сақтанбаған жағдайда әкімшілік жауаптылықты алып тастау қарастырылған. Қазіргі уақытта жылжымайтын мүліктің бұзылуы туралы куәландыратын құжатты рәсімдеп беретін уәкілетті орган айқындалмаған. Сонымен қатар депутаттар жер учаскесіне құжаттарды рәсімдеуді жеңілдету туралы өзгерістерді қабылдады. Бұл дегеніміз осы мәселеге қатысты барлық сұрақтарды әр адам электронды түрде ала алады. Бастысы ақпарат құқықтық кадастрдан электрондық үкімет веб-портал арқылы берілетін болады. Депутаттар бұл құқықтарды электрондық тіркеу кезінде ведомствоаралық үйлестіруді арттыруға мүмкіндік береді дейді. Мемлекеттің жылжымайтын мүлікке құқықтарды және заңды тұлғаларды тіркеу бойынша қызметтің тиімділігі тұтастай алаңда мемлекеттің тіркеудің бүкіл жүйесін жоғары сапасын сонымен қатар тіркеуші органдардың жұмысының тиімділігін қажет етеді. Айта кетейін, осыған дейін жерді уақытылы тіркемеген үшін 20 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұл қарастырылған еді. 2020 жылғы ережеге сай ол шамамен 37 мың теңге болатын. Депутаттардың сөзінше азаматтар соңғы кезде мүлік тіркеуде олқылықтармен жиі кездеседі екен. Студия. Рахмет, Мейрамгүл. Елорда әкімі коммуналдық төлем бағасы аяғасты өсті деген пікірді жоққа шығарды. Алтай Көлгіновтің айтуынша тариф құны көтерілген жоқ және көтерілмейді. Тұрғындардың шағымдарынан кейін әкімдік тексеріс жүргізген. Нәтижесінде күннің күрт суытуына байланысты көмір көбірек жағылған. Мәселен, қараша айында 150, желтоқсанда 350 вагон қара отын кетіпті. Яғни шығын көп болды, бірақ бұл тариф бағасына әсер етпейді дейді. Шағымдар болды, себебі ауа райының суытуына байланысты көмір көбірек жағылды, жылуға көп шығын кетті. Сондықтан біздің коммуналдық мекемелер осылай деп сіздерге жауап берді. Электр жүйесіне де ешкімге тариф көтерілген жоқ. Сондықтан мен ресми түрде айтамын, тарифті қазір ешкім көтермейді, жуық арада тариф көтерілу болжам жоқ. Сандық жүйеге көшкен Қостанай су коммуналдық мекемесі бір жылда 160 миллион теңге үнемдеді. Осы технологияның арқасында су құбырының жарылғанын, себептерін шұғыл анықтай алады. Әрі электр энергиясы үшін жұмсалатын бір айлық шығыны 10 миллион теңгеге қысқарған. Мұндай жаңа жобаның игілігін тұтынушылар көре ала ма? Тарифке әсер ете ме? Мұны өңірлік тілшіміз анықтады. Қостанай қаласын сумен қамтамасыз ететін коммуналдық мекеменің сандық технологияға көшкелі бері біраз жұмысы жеңілдеген. Мына мониторлар арқылы барлық процесс үнемі бақылауда. Бұл инновациялық жобаның арқасында кәсіпорын енді судың тарифін қымбаттата бермей, бірнеше жыл бір қалыпта ұстай алады. Жобаға 630 миллион теңге жұмсалған. Осы шығын өтелген соң тарифті арзандату да ойда бар, дейді басшы. Они в течение 4-5 лет окупятся. Жобаның шығыны 4-5 жылда толық өтеледі. Ақылды технологиялардың арқасында бір жылда 157 миллион теңге қаражат үнемделмек. Апатты жағдайлардың алдын алу үшін қашықтықтан бақылау жүйесі енгізілді. Енді сумен жабдықтау нысандарындағы қысымды бақылауда ұстап, реттеп отыруға болады. Сандық технологиялар жобасы аясында электр жарығын коммерциялық өлшеудің автоматтандырылған жүйесі орнатылған. Соның арқасында электр қуатына төленетін шығын азайды. Ай сайын 10 миллион теңге үнемделеді. Су құбырларында қандай да бір апат болса, электронды карт арқылы оны сол бойда көреміз. Яғни олқылықты дер кезінде жоюға мүмкіндік туады. Жарылған құбырлардың диаметрі апатқа не себеп болды, мониторда барлық ақпарат көрініп тұрады. Табиғи монополияны реттеу департаменті 3 жылдан бері тарифтік үнсіздік саясатын ұстануда. Қарапайым тілмен айтқанда коммуналдық кәсіпорындар бағаны өсірмей 2018 жылғы деңгейде ұстаулары қажет. Қостанай су кәсіпорны цифрлық технологиялар арқылы олардың бұл талабын орындай алуда. Ал жылу компаниясы биыл тарифті 6,4%-ке көбейтуді сұраған. Бірақ құзырлы департамент олардың өтінішін қабылдамады. Қайта жылудың тарифін 8%-ке түсіргізді. Изменение
инвестиционных мероприятий. Бұл тарифтің бағасын құрайтын шығымдарды қысқарту арқылы жүзеге асып отыр. Инвестициялық жобаларға материалдар сатып алуға қажетті соманың мөлшері азайтылды. Кейбір іс-шараларын жүзеге асыру үшін қомақты қаржы жұмсамақшы, бірақ оның қаншалықты тиімді екенін дәлелдей алмады. Табиғи монополияны реттеу комитетінің мәліметі бойынша елімізде жылуға ең қымбат тариф 4 аймақта тіркелген. Олар Қостанай, Алматы, Шымкент, Атырау облыстары. Бұл өңірдің тұрғындары 1 гигакалориясына 4000 теңгеден астам төлейді. Ал ең төменгі тариф Ақмола облысында. Жылудың гигакалориясы мұнда 1600 теңге. Қысы 6 айға созылатын Қостанай қаласының жылу компаниясы бағаны енді ақпан айынан бастап 8%-ке арзандатуы тиіс. Гүлнұр Мұратқызы, Қайрат Елеусізов, Атамекен бизнес телеарнасы Қостанайдан. Іле Алатау ұлттық паркінде алғашқы визит орталық таныстырылды. Ол Аюсай шатқалына келушілер үшін демалыс орны мен туристерді тартатын визиттік карта атанбақ. ЮНЕСКО-ның қорғауына алынған саябақ мамырда 49 жылға жалға берілгенін білеміз. Тендерді жеңіп алған Александр Гужавин өткенге қарағым келмейді. Ал 2021 жылға екінші деңгейлі банктерден ақша сұраймын деп отыр. Сонда ақшасы жоқ инвестор ең көрікті жердің иесі қалай болған? Осы сұрақтардың жауабын әріптесім анықтауға тырысты. Іле Алатауы ұлттық паркі өзінің қайталанбас табиғатымен ғана емес, оның төңірегінде болып жатқан жаңалықтармен де таң қалдырып келеді. Өткен жылдың мамырында табиғи саябақтың 35 гектары жекеменшікке жарты ғасырға жалға берілген еді. Пандемия кезінде тендер қорытындысына қатысты халық арасында біраз дау шыққан болатын. Резонанстың туындау себебі конкурсқа бір-ақ компания қатысқан. Ол бүгінде атын өзгертіп үлгерген Турана Групп ұйымы. Мекеме көтерме саудамен айналысады. Алайда компания басшысы Александр Гужавин бізбен әңгіме барысында тендер бойынша сұрақтарға жауап бергісі келмейтінін мәлімдеді. Я думаю, что это далеко в прошлом, и даже не хочется к этому возвращаться. Тендерді жеңіп алған соң Александр Гужавиннің компаниясының туризм саласында ешқандай тәжірибесі жоқ екені анықталды. Жалпы бұл мекеме 2004 жылы құрылғаннан бері мұндай дәрежедегі ірі жобалармен айналыспаған. Ал ойымда тек 5 адам ғана жұмыс деген. Осының барлығына қарамастан бүгін бизнесмен алғашқы визит орталықты іске қосты. Әзірге ол тек техникалық режимде жұмыс істейді. Аюсай шатқалына келушілер осы жерде аялдап жылын алады. Ал кейін туристер мен демалушыларға арналған коворкинг пен түрлі дәмханалар мен кемпингтер ашылады. Кәсіпкер биыл үлкен Алматы көлінде Бутакова мен Таутүрген шатқалында тағы 3 сапар орталығын ашуды жоспарлап отыр. Мы будем в этом году обращаться. Жобаға менің инвестицияларым құйылған. Оған қоса біз осы жылы Алматы қаласының әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясынан қаржы сұрамақпыз. Сонымен қатар ақпан айында бірлесіп қаржыландыру үшін екінші деңгейдегі банктерге жүгінеміз. 2021 жылы біздің компания шамамен 2 миллиард теңге игеруді жоспарлап отыр. Жобаның амбициясын ескере отырып, оны жүзеге асыру үшін үлкен қаржы қажет ететіні түсінікті. Алайда жобаны Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен екінші деңгейлі банктердің қолдар-қолдамасы әзірге белгісіз. Маржан Жұмабай, Ольга Зенченко, Атамекен бизнес арнасы. Қоқыс алаңы кеңсеге айналған ба? Атырауда төлқұжаттар мен мерзім өткен жеке куәліктер, жүргізуші куәлігі сынды мемлекеттік мекемелерге тиесілі құжаттар қоқыстан бірақ шыққан. Қалдықтар арнайы полигонға апарылуға жет болған, бірақ жүргізушінің салғырттығынан жайық жағалауына тасталыпты. Тұрғындар үйінді қағаздардың арасынан кезінде халыққа қызмет көрсету орталығының мөрі мен көші-қон полициясына қатысты анықтамаларды да тапқан. Бірақ халыққа қызмет көрсету орталығындағылар бұл қоқыс бізден шықпады дейді. Әділет департаментімен бір ғимаратта болғандықтан мусорный ящигіміз деп айтамыз, мусорный бағымыз бір жерде. Құрылыс қоқыстары жатыр оқасында, ол құрылыс қоқыстары орталықта ешқандай қатысы жоқ. Әділет департаментінде жөнді жұмыстары жүргізіп жатқандығын қаперіңізге береміз. Жеке куәлік, удостоверение, паспорт, оларды біз халық келіп тапсырады. Біз дайындалғаннан кейін ескісін алып, көші-қон полициясына жолдаймыз. Көші-қон полициясы арқылы жою жұмыстары солай айналысады. Әділет департаменті басшылығының да айтары бар. Олар жөндеудің архив бөлімінде жүріп жатпағанын айтады. Сондықтан бірде-бір қағаз қоқысқа тасталмаған. Сонымен бұл қай мекеменің әрекеті екенін полиция департаменті анықтауға кірісіп кетті. Осындай әділет департаменті қоқысы деп мен оған түбегейлі келіспеймін. Және де жауға болмайтындығын ескерткім келеді. Сонымен қатар енді бұл бойынша құзырлы органдар қазір мен оқып отырмын. Тергеу алды жұмыстарын бастап жатыр. Сол бастаған кезде қайдан шыққандығы,
қалай апарып төккендігін анықтайды деген сенімдемін. Біздің архивте ондай құжаттар сақталмайды. Себебі айтып отырмын, 2007 жылы біздер бізден бөлініп шықты. Одан кейін акиматқа кетті, одан кейін министерство цифровизацияға қосылды. Бүгінгі таңда біздің соңғы ешқандай қатысымыз жоқ. Алматы облысында қасқырды есіктің алдында өлтіріп, терісін саудалап жатыр. Ерікті Евгения Калиниченконың әлеуметтік желідегі бұл жазбасы қызу талқыға түсті. Жазба авторы жыртқышқа жан ашыған соң, сондағы күшігін сатып алған. Көргендерінің барлығында видеоға түсіріп алыпты. Ал бүгін бір топ журналистерді қасқыр саудасымен айналысатын Алматы облысының тұрғыны үйіне кіргізбеген. Тіпті еріктің ұрмақ болған. 140 мыңға сатып алған қасқырдың ендігі тағдыры не болмақ? Толығырақ алматылық әріптесім Арнат Дүйсен тарқатады. Алматы облысы Талғар ауданы Төре Миразов көшесі 11А мекенжайы бойынша ерікті Евгения Калиниченко тірі қасқырды сатып алғандығын айтады. Дәл бүгін бірнеше телеарна журналистерімен қатар учаскелік полициямен бірге ерікті де мәселенің мән-жайын анықтау үшін осында келіп тұр. Тәулік бойы бейне бақылау орнатылған үйге алдымен құқық қорғау органдарының өкілдері кіріп шықты. Жекеменшік аумаққа журналистерге кіруге болмайды деп, бір адамды ғана ішіге кіруге рұқсат берді деді. Ерікті өзі бас сұқты. Сорақылық сол кезде болды. Үй иесі Евгения Калиниченконы жұлқылап тіпті қол жұмсамақ болды. Полиция стоит и улыбается. Частная собственность. Үйесінің жыртқыш ұстауға рұқсаты бар деп сендірген учаскелік полиция бір жапырақ қағазда тілшілерге көрсете алмады. Мына әуесқой видеодан жыртқыштың қандай жағдайда өмір сүргенін көруге болады. Видео авторының сөзінше, есіктің алдында бірнеше аң терісі мен тіпті екі қарсақтың қаңқасын да көргенін айтады. Когда мы попали на территорию частного дома, мы... Жеке үйге кіргенде бірден аңдардан сыпырлып алынған тері көзге түсті. Ал мына қасқырдың күшігі қорқынышты жағдайда өмір сүріп жатыр екен. Әзірге бұл жыртқыш біздің үйде. Біз бұны ешкімге сатпаймыз, және жеке адамның қолына да бермейміз. Қорық немесе зообаққа өткізсек деген ойымыз бар. Қасқырдың күшігі тұрған жерге Алматы облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесінің облыстық өкілдері тек фото мен видеоға түсіруге ғана жарады. Зообақта жыртқышты алудан бас тартқан. Енді еріктілер қымбат кілем үшін құрбан болып кетпесін деп сатып алған бөріні қайда жіберерін білмей бастары қатуда. Ал аталған факт бойынша жауапты орган тексеру жүргіземіз деп жылы жапты. Қазіргі таңда департаменті табиғат қорғау полициясы, орман шаруашылығы комитетінің және Алматы облыстық территориялық инспекциясының инспекторлары, инспекторлары барлығы сол жерде тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Естеріңізде болса, ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев өткен жылы жануарлар мен аңдарға қастандық жасағандарды жазалауды күшейту туралы айтқан болатын. Әзірге бұл заң жобасы қарастырылып жатыр. Арнат Дүйсен, Болат Жақыпов, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы. Енді университет түлектері тек мемлекеттік мекемелерде ғана емес, жекеменшік ұйымдарда да жұмыс істеп гранттарын өтей алады. Басты шарт алған мамандығы бойынша қызметке орналасуы тиіс. Білім беру мәселелері жөніндегі заңнамаға осындай өзгеріс енгізілді. Елдің бас педагогы Асхат Аймағамбетовтің сөзінше, жаңа норма кадр тапшылығын шешуге сеп болады, әрі түлектердің жұмыс табу мүмкіндіктерін арттырады. Мысалы, студент ауылдық квота арқылы фармацевтика бағыты бойынша оқуын аяқтады делік. Кейін ол ауылға барып, өз мамандығы бойынша мемлекеттік ұйымда жұмыс істеуге міндетті болатын. Ал ауылда мемлекеттік дәріхана жоқ болсашы, түлектің қиын жағдайға тап болатын анық. Сондықтан бұл мәселеде шешімін тапты. Заңдағы тағы бір өзгеріс, енді университеттерде оқу жетістіктерін сырттай бағалау процедурасы жүргізілмейді. Қарапайым тілмен айтқанда сынақтары өткізілмейтін болды. Сондай-ақ, бұдан былай мемлекеттік үлгідегі дипломдар берілмейді. Биылдан бастап әр университет құжатты қалауынша жасайтын болады. Ал жалған құжат айналымын болдырмас үшін министерліктің ақпараттық жүйесінде әр дипломның депозитария, реквизиті болады. Сондай-ақ, Болон университет процесінің талаптарына сай диплом саплемент те берілмек. Маңғыстаулық кәсіпкерлерге мемлекеттік бағдарламалардың тигізген көмегі мол. Бір ғана бастау бағдарламасымен жұмыссыздарды кәсіпке оқыту бойынша өңірлік кәсіпкерлер палатасы республикада алдыңғы қатарға шықты. 990 жұмыссыз білім алып, 632 жоба іске асты.
қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы қолға алынғалы облыста жеңілдікпен несие алған 107 жобаға барлығы 87 миллиард теңге бөлінді. 750 жұмыс орны ашылды. Оның дені туризм, тамақ өнеркәсібі, денсаулық сақтау тағы басқа салалар. Жобаның ең көбі Ақтау қаласы мен Мұнайлы Түпқараған аудандарында жүзеге асуда. Осы бастау бизнесінің ең бір шарты жұмыссыз жүрген жандарға қолдау көрсетті. Олардың барлық сомасы қаржыландырылған 699 миллион теңге. Олар мына біздің ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау арқылы және агронесие корпорациясы арқылы өздерінің шағын несиелерін алып, және де осы 200 МРП-ға дейін берілетін гранттарын алып, өздерінің жобасын бастауға мүмкіндік алған болатын. Құрметті көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Келесі кездескенше, бай дәулетті болайық.